Бүгін Индонезияның солтүстігінде ірі әуе апаты болды. Медан қаласында әскери ұшақ отель мен тұрғын үй кешеніне құлап, кем дегенде 49 адам қаза тапқан. Елдің әскери әуе күштерінің лайнерінде барлығы 62 адам болды. Пилот апат алдында техникалық ақауды хабарлап, қонуға рұқсат сұраған екен. Ал Жапония астанасы Токиодан Осакаға бағытталған жүрдек пойызда бір жолаушы өз үстіне бензин құйып өртеп жіберді. Соның салдарынан тағы бір әйелді күйік шалып, ол да жан тәсілім еткен. Өрттен барлығы 8 адам жапа шекті. Әзірге ер адамның неліктен өзіне қол жұмсаған белгісіз. Қазір сағатына 320 шақырым жылдамдықпен жүйткіген пойыз жолаушылары эвакуацияланып, қайғылы оқиғаның мән-жайы тергеліп жатыр.